Тәуелсіздік алғанына 21 жыл болған Қазақстан бүгінде саяси әлеуметтік жағынан өркендеп, экономикасы қарқынды дамып келе жатқан жетекшілдердің қатарында. Әу бастан нарықтық экономиканы таңдап, алдыңғы деңгейлі мемлекеттердің қатарынан орын алуды көздеген республикамыз қазіргі таңда халықаралық беделі бар түрлі басқосулар өткізетін пікірсайыс алаңына айналып отыр. Әлем сарапшыларының халықаралық Экспо 2017 көрмесін өткізу орны ретінде Астананы лайық деп табуының өзі еліміздің жаһандық экономикалық кеңістіктегі орнын тағы бір айқындап берді дейді экономика ғылымдарының докторы профессор Меңдеш Есқалиев. Оның айтуынша жаңашылдыққа бет бұрған мемлекет үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасына үлкен мән беріп келеді. Соның арқасында аймақтарда түрлі кәсіпорындар іске қосылып, елдің әлеуетінің артуына негіз болып отыр. Мұны осымен байланысты біздің осы жылдарда 550-ден астам жоба іске қосылды. Ал ол не берді бізге? 100 мыңнан астам адамға жұмыс орнын берді. Ал енді жұмыс орнының ашылу деген қазіргі осындай қиын қыстау жағдайда әлемде әлі де экономикалық дағдарыс күрделеніп бара жатыр. Европадағы мына мемлекеттердің жұмыссыздықтарының саны мәселен 25%-ке дейін барып отыр мемлекет қатысатындардың. Мұны осы жағдайды еске салатын болсақ, жағдай 100 мыңдаған адамның жұмыс орнын қамтылуы деген өзі экономикалық тұрғыдан үлкен көрсеткіш. Мемлекетіміз бәсекелестікпен күресті күшейтіп, әлемдік қаржы дағдарысына төтеп берудің тиімді шараларын оңтайлы жүргізе білді. Соның негізінде экономика тұрақтанып, елдегі жұмыссыздық деңгейі төмендеді дейді даму кәсіпкерлікті дамыту қоры төрайымының кеңесшісі Алмас Тұяқбайұлы. Оның айтуынша, бүгінде 10 мыңнан астам шағын және орта бизнес нысандары мемлекет тарапынан қаржыландырылып, 20 мыңға тарта жұмыс орындары ашылған. Бір ғана бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 2 мыңға жуық жоба іске асуда. Осы бағдарламаның аясында жалпы негізгі екі құрал қолданылады. Оның алғашқысы пайыздық үстеме ақыларды субсидиялау болса, екіншісі кепілдеме беру. Субсидиялау бойынша егер кәсіпкер екінші деңгейден алған банктен алған жаңа несиесін қандай да бір пайыздық үстеме ақымен алатын болса, оның 7% мемлекеттік қолдау арқылы осы даму қоры операторы болып бизнес жол картасы бағдарламасы аясында оны субсидиялайды. Екіншісі, кәсіпкер белгілі бір жағдайда несие алу барысында кепілдігі жетпей жатса, даму қоры сол ретте жаңағы 70%-ға дейін өзінің кепіл болып кәсіпкерге қолдау көрсетеді. Мемлекеттік қолдауға ие болып отырған кәсіпорындардың бірі Сталь Конструкция. Бүгінде жауапкершілігі шектеулі серіктестік ағаш, алюминий, пластик өнімдерін шығарумен айналысады. Сөйтіп елдегі құрылыс саласының қарқынды дамуына атсалысуда. 7 жылдан бері сұранысты қанағаттандырып келе жатқан өндіріс ошағы биыл заманауи жаңа технологиямен жабдықталыпты. Соның негізінде әлемдік стандарттарға сай сапалы өнім өндіруге мүмкіндік туып отыр дейді бас инженер Күмісбек Бодыбаев. 2012 жылы сәуір айында даму бағдарламасы бойынша 181 миллион несие алынып, оған батыс Еуропаның ең алдыңғы қондырғылары алынып, сол бағдарлама бойынша жұмыс жасалып жатыр. Осы соңғы 5 айдың ішінде 155 миллионға тауар өндіріп, 2013 жылы 692 миллион теңгеге зат өндіріп, 200 миллиондай одан салық төлемекшіміз. Осы жұмыста 70-ке жуық адам жұмыспен қамтамасыз ете отырып, Қазақстан экономикасына өз үлесімізді қоспақшымыз. Ел үкіметі экономикалық дамудың өзегі саналатын шағын және орта бизнесті өркендетуге үнемі қолдау көрсетіп келеді. Осыған орай еліміздің әр өңірінде кәсіпкерлерге қызмет көрсететін орталықтар жұмыс істей бастады. Бүгінгі таңда әр өңірде ашылған 12 орталық кеңес беру жұмыстарын бастап та кетті. Орталықтардың мақсаты біріншіден елімізде жаңағы өзінің ісін бастасам немесе өзінің ісін әрмен қарай дамытсам деген кәсіпкерлерге тегін жаңа кеңестер беру. Тегін кеңестердің құрамына 7 түрлі кеңестер кіреді. Әрине, оның ішінде заңдық кеңестер бар, консалтингтік кеңестер, есепшот жүргізу мәселесінде бухгалтерлық кеңестер секілді түрлі қызметтер бар. Кәсіпкерлер келіп бұл араларды, бұл жерлерде, бұндай орталықтарда тегін түрде жаңағы маркетингтік зерттеулер тапсырып бере алады болмаса. Ел үкіметі шағын қалалардың, елді мекендердің дамуына барынша атсалысып келеді. Көптеген жаңа нысандар бой көтеріп, халықтың игілігіне пайдалануға берілуде. Бәсекеге қабілетті осы елдердің қатарынан көрінуді мақсат етіп қойған мемлекетіміз экономиканы дамыту барысында алға қарышты қадамдар жасай бермек.